Müslümanlar men kafirlerin, müşriklerin arasında bir aydın vaktine joq boldu. Bir aydın vaktine joq boldu. Arada bir öte ülken kılıç pen kaktaqıstar bolgan joq. Ötkeni ortadan ol xandaqtan hiç kim ar beri yığılgan joq, öte alğan joq. Bırak degen men sadaq pen şayxastar boldu, sadaqtar men atsular boldu. Kibir kezde müşriklerden kibir öleri bölüp öttü. Jalpı osılayışa bir ay öttü aradan. Sol kezde Madinada öte qatı jel men qatı suuq bastaldı. Qaңtar ayında bu jerde öte qatı suuq boldu. Ana suuq biz Qazaqstandan kelsek de jaanday suuqtın qatı bolganın jawratıq mana jerde şe. Dal sol sıyaqta sol jaanday qandaq şayxası bolıp jatqan kezde de sol müslümanlar men müşrikler bir-birimen sadaqa atısıp jürgen biraz waqt bolgan kezeңde eki jaqtın da qarımdarı açtıq. Күннің суықтығы өте қатты қинап қойды. Сол уақыттардың ішінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мынау көріп тұрғаныңыз бей жер, бұл Мәсджидул Фатих деп аталады. Мәсджидул Фатих деген, яғни осы жердегі бағаны айтқанымыздай Сабаа Масжидтің бірі, алты мешіттің бірі Мәсджидул Фатих деп аталады. Міне осы жерде тұрып пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам 3 күн бойы дұға қылады. 3 күн бойы дұға қылады. Не дейді? Аллаһумма мунзилал китаб, сариъал хисаб, ихзимил ахзаб, аллаһумма ихзимху ва залзилхум. Ya Allah Teala, Allah'ım o Allah, muzil kitap, kitapta sürüşü, sari'al hisab, isip kitapta tez kılışı, ihzimil ahzab, buna o ahzabtı, yani buna müşriklerden boğan grup bana ne kılgın? Jok kılgın. Allah'ım sen olardı jok kılgın, yani olardın arasında zelzil hum degen olardın kadamların taydırgın. Yani olardın arasında olardı şağınday bir-birmen kelispeşilik ümdastırıp kadamların taydırgın deyip ne kıldı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua kıladı. 3 күн бойы мені осы жерде дұға қылған екен. Бұл сол жаңағыдай Мәсджидул Фатих деген мені соның орнына құрылған екен. Осындай күндердің бірінде бір қатты күннің суығы болған, мұсылмандардың барлығы жаңағыдай жаурап отырған кездің бірі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, енді пайғамбар ғой деген мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл мүшриктерден бір хабардың болып жатқандығын, бұл оқиғаның болып жатқандығын сезіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не қылады? Сахабаларының алдында тұрып, кім қазір барып müşriklerin işine barıp sol jağda jağdayın bilip keledi. Müşrikler ne istep jatır eken? Ol ahzab, ol düşman ne istep jatır eken kim bilip keledi deydi. Bir neçe ret aytat o sözü. Bir neçe ret aytat. Bırak sahabaların hiç kaysı ne kılmaydı? Men barıp keleyin iş dep jağanday orundan turuğa hareket. Hiç kaysı tura almay qaladı. Ya olardın bir qorqqandığı üçin emes. Ütkeni künnin qat suuqtığı, qarının qatta aşuı düşmanın ortasına kirip barıp düşmanın jağdayın surap kelu, düşmanın jağdayın bilip kelu. Бұл айға қарағанда өліммен тең болып жатқан кез, қатты суық болып тұрған жағдай. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірнеше рет айтады тағыны, тағы да айтады, кім барып келеді қияметте, оны Аллах тағала менімен қылады дейді. Қараң, кім барады, кім барып хабарды біліп келеді қияметте, Аллах тағала оны менімен қылады дейді. Сонда да ол жерде не қылмайды? Ешкім қимылдамайды, ешкім жайынан қимылдамайды. Әйтпесе сахабалар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бұндай сөздері үшін қандай-қандай істерге барғандығымыз бәріміз жақсы білеміз ғой. Бірақ дегенмен ол күннің суықтығы, ол күннің үрейлілігі, ол күндегі қарының аштығы адам баласы орнынан тұрып қимылдауы өте әлсіз болып жатқан кезеңде былай қарасаңыз. Қияметте менімен бірге болады, кім барып келсе де деп айтса да ешкім қимылдамайды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адамдардың ішінде жаңағыдай кім айтады, Хузайфа радиаллаху анху, Хузайфа ибн Яман радиаллаху анху айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол кезде менің атымды атады дейді. Ей Хузайфа деп, ей Яманның баласы Хузайфа қайда деп былай айтқан кезде, Яманның баласы Хузайфа қайда деп айтты дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам менің атымды айтқаннан кейін мен ол кісінің алдына бардым дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ләббай я расулаллах дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, ей Хузайфа сен менің айтқанымды естідің бе? Менің даусымды естідің бе? Деп айтты дейді. Сонда ол жан Хузайфа радиаллаху я расулаллах мен сіздің даусыңызды естім, сіздің айтқан сөздеріңізді естім. Бірақ мынау аштық, мынау жаурау мені ол нәрседен тоқтатып қойды. Бұл істі дұрыс орындай алмай қалам ба деп ойлап отырдым дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Хузайфаға, ей Хузайфа, тұр, бар да дұшпанның ішіне кіріп ол дұшпанның не істеп жатқандығын, қандай оқиға істеп жатты, не болып жатқандығын хабарын біріп кел деді. Сонда я Расулла, менің қарным ашып жаурап тұрмын деген кезінде Аллах тағалаға дұға қылды дейді. Е Аллах тағала, я Алла, бұл Хузайфаны өзің сақта, бұл Хузайфаны өзің сақта деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дұға қылған еді. Сол дұғасынан кейін Хузайфа, саған ешқандай жаурау да, ешқандай аштық та, ешқандай ыстық та тимейді, бар деп айтты дейді да. Сол кезде Хузайфа радиаллаху анху айтады, мен содан кейін жаңағыдай денім жылынып, қарным сондай бір аштығымды ұмыттым дейді.
Сөйтіп Хузайфа радийаллаһу анху қайда қарай кетеді? Хузайфа радийаллаһу анху сол мушриктердің ішіне қарай барады. Мушриктердің ішіне қараңғы түнде жасырынып, мушриктердің ішінен кіріп барып отырып қалады. Қараса, ана жерде мушриктердің бәрі оларда да не болып жатыр? Оларда да уже арасында келіспеушіліктер пайда болып жатыр. Бір айдан бері мына жерде отырмыз. Күн суып кетті, қарын аш. Алып келген жемшідектер, алып келген тағамның бәрі таусылуға жақын қалды, шақ қалды. Сонда Абу Суфиан ол кезде әлі мұсылман болмаған, Абу Суфиан радийаллаһу анху оттың алдында тұрып, жылынып тұрған Абу Суфиан ол өте бір мықты кісі болады және соның өмірге өте сезгір кісі болады. Араларына біреудің кіріп қалғанын байқат дейді. Араларына біреудің кіріп қалғанын байқатты айтты дейді. Абу Суфиан адамдарға айтты дейді: "Ей адамдар, ей қауымым, біздің арамызға бір барлаушы кіріп келді. Жан жақтағыларын сұраңдар кім екенін" деп айтты дейді. Сонда Хузайфа радийаллаһу анху бұл нәрсені естіп тағыны лезде жаңағыдай өзінің оң жағындағы отырған адамның қолын шап беріп ұстайды да: "Сен кімсің?" дейді жаңағы Хузайфа радийаллаһу анху. Сөйтсе анау айтады: "Мен Амр ибн Асмын" дейді. Сөйтіп сол жағында отырған адамның қолынан түсіп ұстайды да: "Сен кімсің?" дейді. Ол айтады: "Мен Муавия ибн Абу Суфиянмын" дейді жаңағы ана жерде ше. Сөйтіп Хузайфа радийаллаһу анху жаңағы оң жағына, егер де олар бірінші айтып қалса, оның Хузайфа екенін біліп қояды ғой. Бірақ ол кісінің сондай бір сезгірлігі, даналығы лезде оң жағындағы адам ұстайды да қолынан ұстап: "Кімсің сен?" деген кезде ол кісі не дейді: "Мен Амр ибн Ас" сол жағындағы ұстап: "Сен кімсің?" дегенде: "Мен Муавия ибн Абу Суфиянмын" деп айтты дейді. Сөйтіп олар енді жан жағынан сұрағаннан кейін олар оны ешкім сұрамады да өзі ол. Сөйтіп Хузайфа радийаллаһу анху айтады: "Мен одан бір қорыққандығым үшін, сол жерде бір жаңағыдай өзімнің жаныма қатер келетін болғандығы үшін мен сол нәрсені істедім" дейді. Осылайша Хузайфа радийаллаһу анху сондай бір даналығымен, ақылдылығымен сол бір ситуациядан, сол бір жағдайдан шығып кетеді. Абу Суфиан радийаллаһу анху халықтың алдында тұрады, тағына не қыл дейді: "Ей халқым, көріп жатсыңдар, мынау іс мынандай болып жатыр. Бір айдан бері біз мынаны ала алмай жатырмыз. Осынша әскермен келген жағдай, мынау күнде суып кетті, адамдарға да ашаршылық келді. Сендер не істейтіндеріңді білмеймін, мен елге қайтамын" дейді да өзінің барып көлігінен мініп жығылады, елге қарай, Меккеге қарай қайтады. Ол қауымның басшысы болғаннан кейін оның артынан қалған әскерлердің бәрі жиналып қайда қарай қайтады? Елге қарай қайтады. Хузайфа ибн Яман радийаллаһу анху пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға осы бір керемет хабарды алып келіп, мұсылмандар осымен не қылады? Қуанады. Бұл кезде мынау Хандақ шайқасында білесіздер, мына жақта мүшриктер болатын болса, артында кім болған? Бану Құрайза болған. Яғни яхудилердің тобы Бану Құрайза. Сол Бану Құрайза мүшриктердің санының көптігін біліп, мұсылмандарды жеңіледі ғой деп, Бану Құрайза да арқадан неғып тұрған, сол мұсылмандарға шабуыл жасауға дайындалып тұрған негізі. Бану Құрайза мүшриктердің кетіп қалғандарын естіп тағыны не қылады? Бар өздерінің қамалдарына кіріп не қылады? Қорғанып отырып алады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам мұсылмандар мүшриктердің кеткеніне қуанып, барлығы Мәдинаға қарай не қылады? Мәдинаға қарай қайтады. Мәдинаға барып енді барлығы жайғаса берген кезде, анау пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның қазір мешіті болатын болса, сол мешіттің 40-шы есігі, 40-шы есігі Бабу Джабраил деп аталады. 40-шы есігі, келсеңіздер көріңіздер иншалла. 40-шы есік Бабу Джабраил деп аталады. Неге Бабу Джабраил деп айтылады? Міне осы хандықтан қайтып барғаннан кейін барлығы сол жерге жиналып, мұсылмандар да өзінің құрал саймандарын қояйын деп тұрған кезде айтады, Джабраил алейхиссалам өзінің атының үстінде келіп, Джабраил алейхиссалам өзінің атының үстінде келіп: "Ей Мұхаммед, періштелер әлі сауыттарын шешкен жоқ. Сендер неге сауыттарын шешесіңдер? Аллах тағала сендерді Бану Құрайзаға баруды бұйырып жатыр" дейді. Солайынан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам әскерлердің бәрін жинайды тағыны, сол қиянат жасаған кімге қарай? Бану Құрайзаға барып, Бану Құрайзаның ісін бір жолата жоғалтып келеді. Осылайша Хандақ шайқасы болған орын, Хандақ шайқасында болған кейбір оқиғалар, бұдан да өте көптеген оқиғалар бар, одан өте көптеген көрілген қиыншылықтар бар. Дегенмен әйтеуір Аллах тағала шамамыз жеткенше сіздерге осыны жеткізуге әрекет жасадық. Мәдинаға келсеңіздер, Сабы Масаджид деген жерге келіңіздер. Таксиге отыратын болсаңыздар 20 риалмен әкеп тастайды. Келіп осы жерді көріп, мынау Фатих мешіті, мына жақтағы мына Салман Фариси радийаллаһу анхудың мешіті, оның ар жағында Омар радийаллаһу анхудың мешіті, анау жоғарыда тұрған, көріп тұрсыздар ма, анау жоғарыда тұрған Али радийаллаһу анхудың мешіті, төменінде Фатима радийаллаһу анхудың мешіттері бар. Бұл жерлерде ол кісілер кезінде не қылған? Өздерінің шатырларын тігіп отырған. Алла осы жерде күрескен сахабалардан, осы жерде күрескен кісілерден, ер кісілерден, әйел кісілерден разы болсын. Өміріміздің соңына шейін осындай өнегелі істерді көріп, естіп, сондай бір Алланы және оның пайғамбарына деген махаббатымыз биік болсын иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.